мынау Қытайға барған кезімізде анау аяқ киімін автобуста шешіп отыр да, мә, мынау әсіресе Шыңжаң аймағында өте лас аймақ екен. Аяқ киімін былай шешкен кезде жағымсыз иіс шығып, соны мен айттым кейін. Сол жақтағы қазақтар болсын, ұйғырлар болсын, бізде осындай бір рет жібердім ол жаққа. Осындай аяққа арналған жақпамай бар, жағыңдаршы осын депші. Себебі аяқ терлейді, терлеген соң ол сасық иіс шығады, ол неприятно. Жаңағыдай енді бактериялар отыр ғой. Вот мына жақпамай жақсаңыздар, мынау аяқтағы бактериялар да келеді біріншіден. Яғни шуашса шықпайды. Екіншіден мынау қысы жаз терлейді, терлеген соң суықтайды деген сияқты сол нәрсе де болмайды. Қысы жаз терлеп жүретіндер бар. Қандай аяқ киім кисе де терлей беретіндер бар. Вот соған мына жақпамайды бір рет жақса, болды, кетіп қалады. Ары қарай күтіну керек болды. Жаңағыдай бұл аптекада жағылатын маздар бір рет жақсаң сол кезде ғана сол күнге ғана жарамды, одан кейін шығып кете береді, ондай емес. Бір рет жағасыр, сонымен емделді. Жағымсыз иістен де, қатты терлеуінен де деген сияқты. Аяғы сасық достарыңыз болатын болса, жіберіңіздер. Ұялмастан, басқа болмастан, қысылмастан емделсін олар. Наоборот, жақсылықтарыңыз болады. Осы жақпамайды алғыларыңыз келсе, 8-707-257-14-19 WhatsApp-қа жазсын. Бағасы бұның 14 000 теңге.